Боливияда жапалақтап қалың қар жауды. Жергілікті билік қардың екі күн қатарынан жауатынын айтып, тұрғындарды абай болуға шақырды. Табиғаттың тосын сыйы Эль-Алта халықаралық әуежайының жұмысын тоқтатып, жол көлік оқиғасына қиындық туғызды. Атап айтқанда, Эль-Алта мен Ла-Паз магистралінде бірнеше жол апаты болған. Көлік қатынасы мүмкін болмағандықтан Чакальте өңірінде кей жолдар мүлде жабылған. Синоптиктердің болжамы көңіл көншітпей тұр. Өйткені қардың соңы жаңбырға ұласуы мүмкін деген қауіп бар.